Ресейдің жетекші компаниясы Қазақстанда өкілдігін ашты. Аудио-визуалдық технологияларды ұсынатын полимедия қазақстандық нарыққа полимедия Қазақстан деген атпен тарамақ. Кәсіби біліктілігі жоғары мамандар мен техниканың соңғы тілімен жасақталған құралдар еліміздің экономикасын дамытуға ықпал етпек. Полимедия компаниясы кез келген бөлмені заманауи кеңістікке бөліп, техниканың соңғы жетістігімен жабдықтап бере алады. Атап айтқанда, олар конференц-залды, ситуациялық орталықты, бейне байқылау және басқару орталығын, көпфункционалдық спорт кешендерін, оқу сыныптарын жоғары технологиялармен қамтамасыз ете алады. Преимущество нашей компании прежде всего. Біздің компанияның басқалардан ерекшелігі ол кәсіби біліктілігі жоғары инженерлік мамандарда болса керек. Мәскеудегі кеңсемізде 450 қызметкер жұмыс істесе, оның 150-і техникалық шешімдерде өздерін көрсете білген мамандар. Дәл қазір полимедия компаниясының тек Ресей ішінде ғана 9 өкілдігі жұмыс істеуде. Астанадағы орталық тұмыда аумағындағы алғашқы өкілдік болып отыр. Компания ұсынып отырған өнімге деген сұраныстың жоғары екенін көруге болады. Жаңа озық технологияларды ендіріп, осы қазір біздің балабақшадан бастап, жоғарғы оқу орындарына дейін ғылым жүйесін енгізуге бүгін олар атсалысып жатыр. Сонда бүгін өздеріңіз көргенде, және де керемет үлкен технологияның препараттарды көріп жатырмыз, мектептерде қалай орналастырған. Қазақстандағы бой көтерген өкілдік алда полимедия компаниясын халықаралық нарыққа шығарамыз деген сенімде. Эльвира Тағайқызы, Дәулет Есенбаев, хабар агенттігі Астанадан.